Мұнайлы өлкеде сұйытылған газбен бірген нанның да құны көсті. Бұған дейін 95-100 тенгеден сатылған асатасының бағасы қазір 115 тенгеге дейін көтерілген. Қалтаны қаққан қымбатшылықтан қажыған жұрт не істерін білмей дал. Ал жауаптылар нан бағасы тағы өсуі мүмкін дегенді айтады. Дәл қазір тікелей қосылымда Атыраудан Райымбек әріптесіміз бұл туралы толығырақ тарқатады. Райымбек, қымбатшылық пен халық қалай күресіп жатыр? Атыраудағы тұрақтандыру қорында азық-түлік жеткілікті ме? Сөз кезегі өзіңде. Қайырлы кеш, студия. Атырауда тұтынатын тауарлар мен азық-түліктің бағасы сәт сайын көз ілеспе жылдамдықпен өсіп бара жатыр. Ал жергілікті тұрғындарға бұған көнбеске шара жоқ. Дегенмен жоғарғы биліктен бағаны тұрақтандыру үшін жұмыстануын сұрайды. Жалпы шаһардағы ұн өнімдері бағасының көтерілуіне сан саладағы қымбатшылық толықтай әсер етіп отыр. Осыған дейін жаңағы Орал қаласына жылайып ұн комбинатынан алып отқан 1 килограмм он 155 теңге болса, қазір 165 теңгеге көтерілді. Соңғы кезде мына жанар-жағармайдың бағасының қымбатсуы, электр энергиясының қымбатсуы салдарынан наубайханалар бірте-бірте нан бағасын өсіруге мәжбүр болып отыр. Мұнайлы өңірде 16 наубайхана бар. Оны облыс орталығында орналасқан наубайханалардың да жағдайы мәз емес. Қордағы арзан ұн таусылған көрінеді. Былтыр меморандум арқылы алынған 10 мың тонна астық таусылыпты. Енді келгенінің құны қымбат, бірақ алдағы 2 ай көлемінде бағаны бұдан артық көтермеуге тырысамыз деп жауаптылар әлі де ешқандай наубайханамен келісімге келмеген. Ал тұрақтандыру қоры болса қоймада 2490 тонна азық-түлік бар дейді. Бұл көрсеткіш былтырғы жылдан 3 есе көп. Дәл қазір 2 тендер жарияланды. Оның бірі көкөніс сақтау қоймасы бойынша, ал екіншісі азық-түлік өнімдерін бізге ұсыну бойынша. Яғни азық-түлік өнімдерін егер өзінің қоймасы болмаған жағдайда кәсіпкер біздің ұсынысымыз бойынша бөліп-бөліп әкелуге тиісті. 1 миллион 180 мың килограмм өнімге арналған. Бұл мәліметке сүйенсек, бағаны тұрақтандыру мақсатында облыстағы қор көбеймек. Сонымен қатар жанар-жағармай құны да тасымал құны да көтеріліп барады. Осыған байланысты ауыл шаруашылығы басқармасы бағалар тағы да өсу мүмкін екендігін жасырмайды. Біздегі бар ақпарат әзірге осы. Кезек өздеріңізде, студия. Міндетті түрде тағы да ақпараттар болып жатса өздеріңізге жариялаймын.